Hey, бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Берген. Бүгін біздер, әрине, Майнкрафт түсіреміз. Бүгін біз 1.5 версиясын ойнаймыз, өйткені мен серверлерді ауыстырып тұрамын. Хе. Мен серверлерді ауыстырып тұрамын. Сонда, короче, бүгін біз Clash of Clans'тың жерінде менің ағам екеуміз ойнаймыз. Ол ағам артынан келеді. Короче, видео лайк басып, ұнаса комментария жазып, топ деп жазып кетейік бәріміз. Короче, супер бупер не, мен скинмен мән бермеңдер, скин таба алмадым мында, жөн дұрыс өзімнің скинімді таба алмадым. Короче, достар, қазір біз бастаймыз видеоны. Видеоны сол лайк басып кетіңіздер. Қазір біз видеоны бастаймыз. Ё-моё, міне, қазір, достар. Короче, біз жылқы, короче, іспен айналыса тұрайық. Мен бір не істеп келейін. Бір команда, команда емес, короче, мен бір не таптым. Бір нәрселер істей тұрайық, ол дайын бол. Мә, мен мыналарды неге алып отырмын енді? Короче, зелье дайындайыншы. Короче, қазір бастаймыз видеоны. Видео ұнаса, лайк, комментария, подписаться етіңдер, колокольчикті соғып жіберіңдер, достар. Ема, мынандай мен, короче, мына осыны мен бір нәрсе істегім келіп тұр, қараңдар. Короче, қалай айтсам болады? Мына бедрок қайда? Бедрок, бедрок, обсидиан, короче, блок, обсидиан, обсидиан, осындай. А, мына жақта жоқ. Обсидиан қайда? А, ол мындай еді ғой, бәсе, обсидиан. Короче, мен айдаһардың күтті етіп, айдаһардың нәрсесін істегім келіп тұр. О мое, бұрында бір қытай айдаһардың несін істеп едім, просто ол кезде Ютуб түсірген жоқпын, Ютуб бастамаған едім. 9 подписчик менде қазір. Да, өйстіп емес пе? Да, мынау кішкене бүйтіп, бүйтіп. Мынау қалай, қалай, қалай болып кетті вообще? Дұрыс өйстіп па, достар? Короче, бүйтіп, бүйтіп ортасына қояйық десем, мына, ну ладно, бүйтіп, бүйтіп қоямыз. Опа, опа, қоюдың өзі оп екен ба дедің ғой. Короче, мынаны қараңыздар, біртүрлі болып кетті вообще то. Мен не қытай, короче, взрыв, абайлашы, не істегім келіп тұр. Короче, мына қорғаныстың бастамасы мына. Мен, короче, достар, мына жеріне шыққан мән бермей ақ қойыңыздар. Короче, біз бір нәрсе істеп жатырық, ол тосын болсын деп көрсетпей жатырық біз де сіздерге. Короче, ой, блядь, немене, қанымды ішіп отыр мынау. Короче, бүйтіп зомбидің несін изучить ету ғой. Ё-моё, ё-моё, кешіріңіздер, просто бір нәрсе кедергі жасап жатыр. Бұнда енді ошибкалар үйдегілер ғой, неге бұл? Короче, бұған мән бермей ақ қойыңыздар, әсіресе видео, видеоға мән беріңіздер көбінесе. Так, ема, кайф емес пе мынаны қараңдар, бүйтіп, бүйтіп зомбидің несін изучить етіп. Ай, ойбай, ойбай, өл, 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 пайда болды ғой мынау дейтін. Короче, мен бұларды бүйтіп теріс кетіп қойдым, қалай айтсам. Короче, мыналарды салып тастаймын да, осыларға. Ой, бля, достар, боқтап отырсам, виза. Ой, блин, шығып тұрады. Одан еркек болғаннан кейін бәрі болды. Еш, мынау жарылмай қалды ма, не? Е, бірақ енді Майнкрафттың аты Майнкрафт қой. Короче, достар, қазір мен видеоны Clash of Clans'тың жерінде бастаймын. Міне, достар, короче, міне біз не қалайсыңдар? Мына менің қасымдағы ағам. Оу, аға, амандасып қой. Короче, ол дейтін басқа жақта отыр. Міне, сондықтан біз не істей алмаймыз. Короче, достар, бүгін біз Clash'тың жерін бастаймыз. Кеттік, let's go. Ё-моё, достар, қазір. Бұны место қойып алмаймын тез. Короче, міне, ё, бүйтіп барайық та қазір. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар. Бірінші мынаны шабуыл жасайық та, ё-моё. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар. Ох, достар, ё-моё, мынаны кіріп алу керек маған. Ойбай, ойбай, достар, достар, бұл қиын, бұған ештеңе эффект, ойбай, эффект жоғалып кетті, короче. Бүйтіп жандырамын. О, ана скелетті бір-бірімен атыстырып жүрмін. Ойбай, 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 ойбай. Колдун, колдун. Қиын, достар, қиын, қиын, бұл да бір қиын. Опа. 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 Ё-моё, ё-моё, достар, ана скелетті жасамасам болмайды ғой, ема. Қиын, достар, ема, қиын, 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 қиын. Қиын, ё-моё. Жүгіріп барамыз. Короче, мен айналған жағым қайда? Опа. Опа. Ё-моё, достар, қиын, қиын, кәдімгідей қиындап жатыр. Маған, короче, басыма тиді. Ой, блин. Достар, ё-моё. Бронямды қайда? Броням. Ё-моё, достар, ана достар, ема, қазір кәдімгідей жеңіліп жатырмын. Ана маған басты ананы жару ғой. Короче, мен кіремін де, киркамды алып кетейін бе? Бүйтіп, хоба, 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 хоба. Ойбай, міндетті секіре алмайды. Короче, бүйтіп сындырып кетейін. Болды, ай, міндеттерді сыймаймын ғой. Ё-моё, ё-моё, достар, қиын мынау кәдімгідей. Маған тек садақтың көмегі керек. А, лучше бүйтейік те, мен мынаны бар ғой, өлтіріп кете салайыншы. Короче, мынаның астын бүйтіп сындырып, ё-моё, бізге де бір балта не жоқ қой, ё-моё. Кішкене мынау тез сындырады екен. Луковой раунд, ё-моё. Достар, колдун, ё-моё. Мен ортада тұрып алайын. Короче, мен мына скелетті өлтіріп қояйын. Ё-моё, достар, әйтпесе болмайды. Короче, мен кім мен колдун жасап жатыр, ема. Мына класстың жері емес енді, общий айтқанда, класс сияқты ғой. Короче, бүйтіп бір-біріміздің үстіне мініп бармасақ болмайды, достар, ё-моё. Қойылсайшы, блядь. Короче, давай, кеттім ана жаққа. Қой, таста. Мен мындан блок сындырып алмасам болмайды. Ойбай, ойбай. Короче, садақ жоқ та менде ат түсіретін. Ё-моё, бір нәрсе етіп садақтарын ба алу керек маған. Е, ма, не дым жоқ па, блин. Сонда бекер өлтірдім, садақ беретін шығар деп өлтіріп едім, ё-моё. Достар, жардым, е, мана ұрғаннан кейін дұрыс жарылмай тұрған ғой. Короче, мына колдунды бүйтіп бүйтіп барып барып крысовать етіп, крысовать етіп, не крыса, крысовать етіп, крысовать етіп. Ё-моё, достар. Короче, менде эффект пайда болды, ана не істеген сайын әрбір высший сияқты эффект пайда болады. Бірақ енді мен мынаны өлтірсем, эффект пайда бола ма екен, ё-моё, достар. Қиын болып жатыр, короче, мынаны бүйтіп бара салуым керек сияқты. Мына бар ғой. Бүйтіп қоршап тастау керек қой, бір айтқанда, ё-моё. Достар, шанс жоқ менде бар ғой мына колдунға қарсы. Короче, мен маған ну колдун таба алмағаннан кейін, ё-моё, ё, ё, қазір жаңбыр болып кетсе, тағы да колдун ана неміз, выборымыз өтіп кетеді. Сондықтан ана от шашатын кім еді, ұмытып қалдым атын, соңымыз өтіп кетеді. Короче, киркамен мә, мә, ё-моё. Шалдым. Короче, достар, осымен видеомыз аяқталсын. Қош, сау болыңыздар.